Сәлеметсіздерме, құрметті оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Ілияс Есенберлиннің «Қаһар» романы. Бүгінгі сабағымызда романның сюжеттік композициялық құрылысын талдау арқылы көтерілген ғаламдық мәселелермен байланысын меңгересіз. Ендеше оқушылар, сабағымызды «Көшпенділер» трилогиясының шығу тарихынан бастайық. «Көшпенділер» трилогиясы үш кітаптан тұрады. «Алмас қылышы» романы 1971 жылы, екінші кітап «Жанталас» 1974 жылы, үшінші кітап «Қаһар» романы 1969 жылы жазылды. Соңғы кітаптың бірінші болып жазылу себебі туралы автор. «Басты темір қазығым Қаһар, егер алдындағыларымды айта келіп, көксеген негізгі ойыма қол жетпей қалса, өмір бақи арманда, орыны толмас өкініште өтуі мүмкін ғой. Ойға алған, көңілге түйген трилогияның ең әуелі соңынан бастап жасылу сыры осы еді» деген екен автор. Ендеше сабағымызды ары қарай жалғастыру үшін тарихи роман, сюжет, фабула және композиция туралы еске түсіріп алайық. Тарихи роман – белгілі бір тарихи оқиға байланысты туған шығарма. Тарихи шығармаларда оқиғаның дәлдігі сақтала бермейді. Бұл жанрда жалпы халықтық, мемлекеттік мүдделер басты сипат алады. Тарихи роман негізін тарихта болған оқиға желісі құрайды. Тарихи романның кейіпкерлері ең алдымен тарихтың өзі, ондағы тарихи оқиғалар. Тарихи романшы өткенді бүгінге көшіреді. Өткен дәуірдің бояуын беру үшін сөз, киім, дәстүр үлгілерінің ерекшелігін сақтап, қазіргі оқырманға түсінікті болу үшін роман тілінің тым архаизмденуіне жол бермейді. Өмір шындығын қамту, адам мінезін ашу мүмкіндіктеріне қарай эпикалық жанр үш түрге бөлінеді. Шағын көлемді эпикалық тұр, орта көлемді эпикалық тұр, кең көлемді эпикалық тұр. Есенберлиннің «Қаһар» романы төрт бөлімнен тұрады. Роман эпикалық жанрға жатады. Эпикалық жанрдың басты ерекшелігі өмірдің күрделі шындығы нақты көркем тұлғаларға жинақталып, олардың өз ара қарым-қатынастарынан туған қат-қабат оқиғалар арқылы ашады. Ілияс Есенберлиннің «Қаһар» романы кең көлемді эпикалық жанрға жатады. Себебі қоғамды өмір шындығы мен адам тағдырының жекелеген сәттері мен кезеңі, тұтас дәуір, бірнеше ұрпақ ғұмыры да кеңінен қамтылып, жан-жақты көрініс тапқан. Ары қарай тапсырмаларымызды орындау үшін фабула, сюжет, композиция туралы еске түсіріп алайық. Фабула тек сюжетті қамтып қоймайды, шығармаға негіз болатын тартысты, тартыстың себеп-салдарлық байланысын қарастырады. Ал сюжет өз ара жалғасқан оқиғалардың тізбегі, бір тұтас желісі. Сюжеттің негізі өмірлік тартыс, конфликт, кейіпкерлердің қарым-қатынасындағы қақтығыс. Ал композиция әдеби шығарманың құрылысы, оның бөлім бөлшектерінің бір-бірімен қисынды түрде қиюластырып, әр түрлі тәсілмен байланыстырылған тұтастық бірлігі. Оқушылар, ары қарай тапсырмаларды орындауға көшелік. Бірінші тапсырма – Карпов бастаған қалың әскермен айқас эпизоды бойынша сұрақтарға жауап іздеп көріңіздер. Оқиғаға кімдер қатысты? Кейіпкерлер қандай іс-әрекеттер жасады? Берілген эпизодта қандай мәселе көтерілген? Берілген эпизод композицияның қай кезеңіне сәйкес келеді? Берілген эпизодқа дейін және кейін қандай оқиғалар болды? Автор жалпы оқиғаны қалай қорытындылайды? Оқушылар, осы сұрақтар төңірегінде ойланыңыздар. Оқушылар, сұрақтарға жауаптарыңыз дайын болса, экрандағы нұсқа мен салыстырып көрейік. Оқиғаға кімдер қатысты? Орынбордан шыққан қалың қолды басқарушы Карпов пен оған жақта Серғазы әскері, Тіленшін ұлы Жоламан батыр, Дулат ұлы Иман әскері,
Кейіпкерлер қандай іс-әрекет жасады сұрағына жауап, Жоламан жиені байтабының сөзінен Харунжи Карпов пен Серғазы басқарған әскермен күресу жеңіл болмайтынын сезіп, әр жерден от жағып, жауды алдау үшін көшпелі бабалар амалын қолданады. Берілген эпизодта қандай мәселе көтерілген сұрағы бойынша жауап, Ресей патшалығының үстемдік заңына көне алмай, үдере көшкен елді күшпен тоқтату. Берілген эпизод композицияның қай кезеңіне сәйкес келеді. Эпизод шиеленісу, себебі кейіпкерлердің өз ара қарым-қатынасынан қимыл әрекетінен туған түрліше жағдайлар суреттеледі. Ал берілген эпизодқа дейін, және кейін қандай оқиғалар болды сұрағына жауап, Қасым Төренің балалары Есенгелді мен Саржанға қосылуды мақсат тұтып келе жатқан сетенің көші. Мұңарал қойнауына жеткенде, Ожар Шұбар жыландай сетенің ішіне кіріп, сатқындық жасап, Лебедев пен Қоңырқұлжа Сұлтанның ұлы Шыңғыстың бастаған тобына ұстап береді. Осы оқиғадан кейін Қоқан мен Хиуа хандарынан көмек сұрап барған Саржан мен Есенгелді Бегдербек қолынан қапыда қаза болады. Соңғы сұрақ автор жалпы оқиғаны қалай қортындылайды. Оған жауап, Қасым Төре түркі мылтығын алып, күміс қынды сапысын белінен шешіп, өзге ағаңа бермей келіп едім, саған бердім, ей бол деп Кенесарыға аманат етеді. Ел басқару ісін қолына алған Кенесары ақсақалдармен кеңесе отырып, теріс аққан бойына қарақойын қашырлыға көшу туралы шешім шығарады. Оқушылар, келесі тапсырманы орындау үшін ғаламдық мәселелер туралы ақпаратпен таныс болайық. Ғаламдық мәселелер баршаға ортақ, адамзат тағдыры және әлеуметтік дамуын шешетін аса маңызды мәселелер жиынтығы. Қазіргі өркениетке тән құбылыс, ғаламдық қауіп-қатердің өршуі. Ғылыми әдебиетте бұл мәселелер үш топқа бөлінеді. Бірінші, халықаралық қатынастарға байланысты мәселелер. Екінші, жеке тұлға мен қоғам арасындағы өзара қарым-қатынасқа байланысты мәселелер. Үшінші, адам мен табиғат арасындағы қарым-қатынасқа байланысты мәселелер. Ендеше, келесі тапсырмамыз. Кесте бойынша романның сюжеттік композициялық құрылысына талдау жасап, көтерілген ғаламдық мәселелер мен байланысын анықтаңыздар. Шығарманың сюжеттік композициясына талдау жасайсыздар, көтерілген мәселелерді анықтап, ғаламдық мәселелер мен байланысына назар аударыңыздар. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, жауабына назар аударайық. Шығарманың экспозициясы көш. Шұрайлы жерден айырылып, отарлауға шыдай алмаған халықтың жерін тастап, үдере көшуі ұлт трагедиясы. Шығарманың байланысы сейтен мен ожар әңгімесі. 1822 жылы Александр I патшаның Сібір қазақтары туралы ережесі, қазақ жерлерін бөлу, билеу, билеушілерді сайлау, оларға жалақы төлеу мәселесін сөз етеді. 1825 жылы 11 ақпанда Николай I патша бұратана ұлттардың жас қыз балаларын қолға түсіру, сатып немесе алдау алу жарлығына ішкі наразылықтарын білдіреді. Шығарманың дамуы сатқын деп алынды. Ел басына іс түскенде дос деп жүрген ожар сейтенге сатқындық жасап, Лебедев әскеріне ұстап береді. Шығарманың шиеленісуі айқас. Елдің наразылығын тоқтату үшін Орынбордан шыққан патша әскері мен оларға жақтас Серғазы жасағы Жоламан тіленші ұлы әскерімен айқасады. Ал шарықтау шегі қаза. Қоқан, Хиуа хандықтарына көмек сұрап барған Саржан мен Есенгелді Ташкенттің күшбегі Бегдербек қолынан қапыда қаза болады. Қасым Төре Кенесарыға ағалары үшін кек алуды тапсырады. Шығарманың соңы, яғни шешімі, аманат немесе шешім. Кенесары Ресей патшалығының отарлау саясатына қарсы шығуға елдің басын біріктіріп, қол жинайды. Шығармадағы көтерілген ғаламдық мәселе жер,
ел бостандығының шектелуі, қыз бала құқығының бұзылуы, сатқындық, ұлт тамырына балта шабу, ұлт құндылықтарының жойылу мәселелері көтеріледі. Оқушылар, шығарманың композициясы, ғаламдық мәселе туралы түсінікті болса, келесі тапсырманы орындау үшін кеңістік және уақыт туралы ақпаратқа назар аударайық. Көркем шығармадағы кеңістік, шығармада оқиғалар мен географиялық атаулардың ауқымды берілуі. Көркем шығармадағы уақыт, жазушының баянда отырған мезгілімен шектелмей, кең ауқымды уақыттың қамтылуы. Ендеше тапсырмамыз, сұрақтарға жауап бере отырып, шығарманы уақыт пен кеңістік тұрғысынан талдаңыз. Шығармада жазушы тарихи нақтылық арқылы уақыт пен кеңістікті қалай берген. Тапсырманы орындайық. Оқушылар, тапсырманы орындап болсаңыздар, экрандағы жауапқа назар аударайық. Сіздерге шығармада жазушы тарихи нақтылық арқылы уақыт пен кеңістікті қалай берген деген сұрақ берілді. Оның жауабын Қаһар романның бірінші бөлімінен табуға болады. Бірінші Николай патша 1825 жылы 11 февраль күні Қазақша тауық жылы ақпан айының 11-де Сібір генерал-губернаторы мен Орынбор соғыс губернаторына Сібір мен шектес қазақ секілді буратана ұлттардың жас қыз балаларын қолға түсіруге жарлық берген. Екінші, 1824 жылы, яғни Қазақша мешін жылы Көкшетау приказы құрылды. Бұл Ақ патшаның Абылай ұрпағының ата мекеніне ауыз салуы еді. Осы жылдан баста Қасым төре баласы Саржан Султан қол жинап, патша әскерімен ұстапты жақтайтын Сәмеке, Бөкей, Уәли хандардың ұрпақтарына, Көкшетаудың аға султаны Қара Тоқаның зілқарасына қарсы күрес бастады. 1834 жылы, яғни жылқы жылы, осы хандықтың бас күші Ташкент Құшбегі, Тәжіктің қалпы руынан шыққан Мәмет әліммен тізе қосып, Қазақ жерін Россия империясынан бөліп алмақ болып, 6000 әскермен Ұлытау өңіріне келді. Мұны естіген Сібір губернаторы Ұлытауға генерал-майор Броневский басқарған 6 зеңбіректі 1000 әскер жібереді. Осы келтірілген дәлелдері бойынша мынандай қорытынды жасауға болады. Рахманқұл Бердібай Қаһар романы роман-хроника деген пікір айтады. Себебі бұл шығарма түрлі кітаптар, қолжазбалар, шежірелер арасында шашырап жатқан анық фактілерден құралған және оқиғалардың жылнамасы сақталған. Үзінділерде жазушы 1821 жылғы 1 Николай патша, Броневский, тәжікті Мәмет әліміне қатысты оқиғалардан бастап, шығармадағы уақытты ауқымды ашады. Сонымен қатар, кеңістік тұрғысынан қарасақ, оқиғаларды тек қазақ жерімен байланысты қарастырып қоймай, Россия империясы, Ташкент сынды географиялық аймақтарды қамтиды. Оқырман жазушымен бірге басқа уақытқа, басқа кеңістікке сапар шегіп, алдыңғы өткен уақыт оқиғалардан, өзге елге, өзге хан сұлтандардың әрекеттерінен хабардар болады. Міне оқушылар, бүгін сабағымызда Ілияс Есенберлиннің Қаһар романы мазмұнын меңгеріп, сюжеттік композициялық құрылысын талдау арқылы көтерілген ғаламдық мәселелерді түсіндік. Сонымен қатар, шығарманың жанрлық ерекшеліктерін айқындап, уақыт пен кеңістік тұрғысынан талдадық. Ілияс Есенберлиннің Көшпенділер трилогиясын оқи отырып, бүкіл қазақ елінің тарихын көре аламыз. Сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы призма және оның элементтері призма,
түрлері. Бүгінгі сабақта сіздер призманың анықтамасы мен элементтерін білесіздер, және призма түрлерімен танысатын боласыздар. Алдымен призманың анықтамасына тоқталайық. Екі жағы параллель жазықтықтада жатқан өзара тең N бұрыштар, қалған N жағы параллелограмм болатын көп жақты N бұрышты призма деп атайды. Суретте призманың түрлеріне мысалдар келтірілген. Параллель жазықтықтарда жатқан өзара тең N бұрыштарды призманың табандары деп атайды. Призманың табандары. Ал параллелограмм болып табылатын басқа жақтарын бүйір жақтары деп атайды. Призманың бүйір жақтары. Ал табаны мен бүйір жақтарының қабырғаларын призма қырлары деп атайды. Призма қырлары. Призманың табандары орналасқан параллель альфа және бета жазықтықтары арасында қашықтықты призманың биіктігі деп атайды. Призма биіктігі. Призманың бүйір қырлары табан жазықтығына перпендикуляр болса, онда ол тік призма. Ал перпендикуляр болмаса, көлбеу призма болады. Бастапқы 4 суретте тік призмалар берілген, ал мынау көлбеу призма. Тік призманың бүйір жақтары тік төрт бұрыштар. Мыналар тік төрт бұрыштар. Призманы оның табанындағы көп бұрыштың төбелерінің санына байланысты 3 бұрышты, 4 бұрышты, 5 бұрышты, тағы сол сияқты N бұрышты призма деп атайды. Мысалға, бірінші суретте 3 бұрышты призма, екінші суретте 4 бұрышты, одан кейін 5 бұрышты призма, және на екеуі 6 бұрышты призма. Табаны дұрыс көп бұрыш болып келген тік призма, дұрыс призма деп аталады. Суретте дұрыс призманың мысалдары берілген. Бірінші 3 бұрышты, 4 бұрышты және 6 бұрышты. 3 бұрышты дұрыс призманың табанында тең қарғалы 3 бұрыш, 4 бұрышты дұрыс призманың табаны шаршы, 6 бұрышты дұрыс призманың табаны дұрыс 6 бұрыш. Енді мына фигураларды қарастырайық. Менің қолымда 3 бұрышты призма берілген. Енді осы призманың қырларының, төбелерінің және жақтарының санын анықтайық. Алдымен төбелері 3 бұрышты дұрыс призманың 6 төбесі бар. Енді жақтары 3 бүйір жағы бар және 2 табаны, сонда 5 жағы бар. Және қырлары 3 бүйір қыры, табанында 3 қыр және төменгі табанында 3 қыр, сонда 9 қыры бар. Келесі фигура 4 бұрышты призма. 4 бұрышты призманың жақтарының, қырларының және төбелерінің санын анықтайық. 4 бұрышты призманың 6 жағы бар, яғни бүйірінде 4 жағы бар бүйір және 2 табаны. Төбесінде 4 төбесі және тағы да 4 төбесінде 8 төбесі бар және 12 қыры бар. Келесі 6 бұрышты призма. 6 бұрышты призманың 6 бүйір жағы бар, 2 табаны бар. 6 төбе және төменгі табанында 6 төбе, сонда 12 төбесі бар. Қырлары 6 бүйір қыры бар және жоғарыда 6 қыр, төменде 6 қыр, сонда 18 қыры бар екен. Табаны параллелограмм болып келетін призманы параллелепипед деп атайды. Суретте А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 параллелепипеді берілген. Параллелепипедтің 6 жағы бар, және олардың барлығы параллелограмм. Сондықтан параллелепипедтің қарама-қарсы жақтары өзара параллель және тең параллелограммдар. Мынадай теореманы қарастырайық. Параллелепипедтің диагональдары бір нүктеде қиылысады, және қиылысу нүктесінде қақ бөлінеді. Алдымен суретке назар аударайық.
А, Б, С, Д, А, Бір, Б, Бір, С, Бір, Д, Бір параллелепипеді берілген. Бізге Б, Бір, Д, А, С, Бір, А, Бір, С, және Б, Д, Бір диагональдарының бір О нүктесінде қиылсып, және осы қиылсу нүктесінде қақ бөлінетін дәлдеуіміз керек. Дәлдеуі. А, С, Бір, және Б, Бір, Д диагональдары жүргізілсін. А, Б, А, Бір, Б, Бір, Дыбыр, сыбыр, және ды, цы қырлары өзара параллель және тен. Сонымен қатар, а, ды, б, сы, б, бір, сыбыр, және а, бір, дыбыр қырлары да бір-біріне өзара параллель және тен. Сондықтан, а, б, бір, сыбыр, ды, төрт бірші параллелограмм болады. Енді осы параллелограмның а, сыбыр, және б, бір, ды диагональдары болып тұр. Ал олар қиысу нүктесінде қақ бөлінеді. Сол сияқты енді А1, Б, С, Д1 төрт бұрышын қарастырайық. А1, Б, С, Д1. Оның да екі диагоналі Б, Д1 және А1, С параллелограмм болғандықтан бір нүктеде қиылсады да қиысу нүктесінде қақ бөлінеді. Сонымен параллелепипедтің барлық диагональдары О нүктесі арқылы өтеді. Және осы нүктеде қақ бөлінеді. Теорема дәлелденді. Бүйір қырлары табан жазықтығына перпендикуляр болатын параллелепипедті тік параллелепипед деп атаймыз. Тік параллелепипедтің бүйір жақтары тік төрт бұрыштар, ал табаны кез келген параллелограмм болады. Табаны да тік төрт бұрыш болып келген тік параллелепипед тік бұрышты параллелепипед деп аталады. Мысалға суретте А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 параллелепипеді берілген. Егер бұл А, А1, яғни бүйір қыры табанына перпендикуляр болатын болса, бұл біріншіден тік параллелепипед. Енді А1, Б1, С1, Д1 егер ол параллелограмм болатын болса, ол тік параллелепипед болады. Егер А1, Б1, С1, Д1 ол тік төрт бұрыш болатын болса, онда бұл параллелепипед тік бұрышты параллелепипед деп аталады. Осыны шатастырмайық. Енді барлық қырлары өзара тең тік бұрышты параллелепипед куб деп аталады. Тік бұрышты параллелепипедтің барлық диагональдары тең. Енді балалар, біздер осы тарауда көп жақтар тарауын бастаған болатынбыз. Осы көп жақтардың ішінде біздер призма және пирамиданы қарастырамыз. Бүгінгі сабағымыз осы призма. Енді сіздерге түсінікті болу үшін мынандай схема түрінде қарастырайық. Егер призманың табаны параллелограмм болатын болса, ол параллелепипед деп аталды. Егер осы параллелепипедтің бүйір қыры табанына перпендикуляр болатын болса, онда ол тік параллелепипед деп аталды. Енді осы тік параллелепипедтің табанында тік төрт бұрыш ататын болса, онда ол тік бұрышты параллелепипед деп аталады. Ал осы тік бұрышты параллелепипедтің барлық қырлары тең болатын болса, онда ол куб болады. Ал пирамиданы біздер алдыңғы сабақтарда қарастыратын боламыз. Келесі мынадай теореманы қарастырайық. Тік бұрышты параллелепипедтің диагональның квадраты, оның үш өлшемінің, яғни ені, ұзындығы, биіктігінің квадраттарының қосындысына тең. Теореманың дәлелдеуін көрсетейік. А, Б, С, Д, А1, Б1, С1, Д1 параллелепипеді берілген. А, Б қырын бір А деп алайық, А, Д қырын Б деп алайық, және Б, Б1 қыры С болсын. Бізге дәлелдеу керек. Б1, Д диагоналі осы А, Б, С, Д-ның квадраттарының қосындысының түбір астына тең екен. Енді біріншіден А, Б, С, Д тік төрт бұрыш. Сондықтан Б, Д-ның квадраты А, Б мен А, Д-ның квадраттарының қосындысына тең. Яғни Пифагор теоремасы бойынша. Демек Б, Д квадрат тең А, Б квадрат қосылған А, Д квадрат. Ол тең А квадрат қосылған Б квадрат. Енді Б1, Б, Д үш бұрыштың қарастырайық.
ол тік бұрышты үш бұрыш болады. Өйткені бұл тік бұрышты параллелепипед. Сондықтан оның бүйір қыры табанына перпендикуляр болады. Пифагор теоремасы бойынша B1D-ның квадраты B1 мен B1-ның квадраттарының қосынысына тең. Енді бізде B1-ның квадраты ол A квадрат қосылған B квадрат. Яғни мына жерге B1-ның орнына соны қоямыз. Ал B1 дегеніміз оны біз С деп белгіледік, сонда ол С квадрат. Сонда B1D квадраты ол A квадрат қосылған B квадрат қосылған С квадратқа тең. Яғни теорема дәлелденді. Енді мынадай тапсырма қарастырайық. Тік бұрышты параллелепипедтің ұзындығы 24-ке, ені 8-ге, биіктігі 6-ға тең. Тік бұрышты параллелепипед диагональның ұзындығын табыңыз. Суретте параллелепипед берілген, диагональ D деп белгілесек, 3 өлшемі A, B, C. Олар 24-ке, 8-ге және 6-ға тең. Жаңағы теорема бойынша D квадрат тең ол A квадрат қосылған B квадрат қосылған C квадрат. Енді A, B, C-ның орнына берілген мәндерді қояйық. Сонда D квадрат тең 24-тің квадраты қосылған 8-тің квадраты қосылған 6-тың квадраты. Сонда D квадрат тең 576 қосылған 64 қосылған 36 тең 676. D квадрат тең 676. Демек, D 26-ға тең. Жауабы, тік бұрышты параллелепипедтің диагональның ұзындығы 26-ға тең. Енді осы жерде назар аударсақ, бұл тік бұрышты параллелепипед болғандықтан біздер осы формуланы қолдана аламыз. Егер берілгенде параллелепипед тік бұрышты деп айтылмаса, жай тік параллелепипед деп берілсе, онда әрқашан бұл формуланы біз қолдана алмаймыз. Сондықтан есептің шартына назар аудару керек. Енді мынадай тапсырма қарастырайық. Кубтың қыры 5-ке тең, кубтың диагональының ұзындығын табыңыз. Куб A, B, C, D, A1, B1, C1, D1 бізге берілсін. Куб ол тік бұрышты параллелепипедтің бір түрі. Сондықтан оған жаңағы формуланы қолданаламыз. Яғни D квадрат тең A квадрат қосылған B квадрат қосылған C квадрат. Енді куб дегеніміз барлық қырлары тең тік бұрышты параллелепипед болғандықтан оның барлық қырлары A болып есептеледі. Сонда D квадрат тең 3A квадрат. Сонда D түбірасты 3A-ға тең. Яғни бұл теңдеуді кубтың диагональның формуласы десек те болады. Енді А-ның орнына есептің шартында берілген 5-ті қоямыз. Сол кезде D тең 5 түбірасты 3. Есептің жауабы диагоналі 5 түбірасты 3-ке тең. Сонымен оқушылар, сіздер бүгінгі сабақта призманың анықтамасымен, элементтерімен таныстыңыздар, призманың түрлерін білдіңіздер. Осымен сабағымыз аяқталды. Келесі білім алаңында жүздескенше сау болыңыздар. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Сабағымызды бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Қазақстан қала мәдениеттерінің дамуындағы Ұлы Жібек жолының ролі. Еуразияның ежелгі сауда жолдарын анықтаймыз. Ұлы Жібек жолының Қазақстандағы бағыттары мен тармақтарын зерттейміз. Және Ұлы Жібек жолындағы қазақстандық бағытындағы сауданың дамуын талдаймыз. Оқушылар, халықаралық сауда жолының тарихы біздің заманымыздан бұрынғы 138 жылы Қытайдан император Удидің батыстың беймәлім елдеріне, яғни күн қайда батса сол жаққа деп жіберген
керуен елшілігі жолға шықты. Ол алғаш рет Қытайдан шығып, Орта Азияға тіке жолға шықты. Сапар барысында сауда жолы үшін қолайлы жолдар анықталды. Бұл жолдар Ұлы Жібек жолының негізін қалады. Оқушылар, сіздерде сонда біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырдан бастап, бастау алған Ұлы Жібек жолының уақытына дейінгі уақытта басқа сауда жолы болмаған ба деген сұрақ туып отырған шығар. Олай болса, Еуразияның бойындағы ежелгі сауда жолдарын анықтап білейік. Біздің заманымыздан бұрынғы 3-2 мыңжылдықтарда Шығыс Түркістаннан Иранға, Мысыр, Қытай мен Сирияға лазурит пен нефрит тастары тасылудан басталды. Одан кейін бұл сауда жолдары ежелгі атаулары лазуриттік жол, нефрит жолы деп атала бастады. Сондай біздің заманымыздан бұрынғы 1-ші мыңжылдықта меридиандық дала жолы да пайдаланылды. Ол Қара теңіз жағалауларын Орта Азиямен байланыстырған. Бұл туралы дерек Геродоттың тарих атты еңбегінде сақтардың жолы деп көрсетіледі. Ғұндардың кезінде біздің заманымыздан бұрынғы 3-ші ғасырда батыс пен шығыстың байланысын нығайта түскен жол ұйғыр сауда жолын айтуға болады. Бұған дәлел Бактрия мен Соғды елдерінен әкелінген маталар мен кестелер ғұн қабірлерінен табылған. Ал ендеше оқушылар, біздің заманымыздан бұрынғы 2-ші ғасырда Қытай жерінен басталып, Жерорта теңізіне дейін шыққан Ұлы Жібек жолына оралайық. Бір қызығы оқушылар, бұл Ұлы Жібек жолы деген сөз бірден Ұлы Жібек жолы деп аталмаған екен. Бұл атау тек 1877 жылы неміс ғалымы географ Рихтгофен ұсынған екен. Ал ұлы деген сөз жолдың маңыздылығына байланысты. Оның мыңдаған, яғни дәлірек айтсақ, 12 мың шақырымды құрайтын қашықтығына байланысты қосылған екен. Ұлы Жібек жолы біздің оңтүстік Қазақстан арқылы өткен. Мысалы, Жетісу шығысқа шығатын негізгі қақпа болып саналса, Түркістан, яғни оңтүстік Қазақстан, батысқа шығатын негізгі қақпа болып саналды. Тараз бен Испиджаб қалалары сауда орталықтарының бірі болып саналды. Бұл жол Қазақстан мемлекеттерді өзара байланыстырушы буынға айналды. Еуразияға осы бағытталған жолда тек қана тауар емес, сонымен қатар білім мен жаңа технологиялар, мәдениет пен дін туралы ақпараттар да тарады. Оқушылар, Ұлы Жібек жолының бағыттарына тоқталайық. Ұлы Жібек жолының 1-ші бағыты 6-13 ғасырларда Ұлы Жібек жолының негізгі бағыты Сирия, Иран жері, Орта Азиядан өтіп, оңтүстік Қазақстан, одан әрі Талас, Шу алқабы, Ыстықкөл, Шығыс Түркістан жерінен өткен. Сонымен оқушылар, Ұлы Жібек жолдарын бағыттарын көрсететін картаға назар аударайық. Орта Азиядан шыққан керуен сауда жолдары оңтүстік Қазақстанға Талас, Шу арқылы өткен екен. Ұлы Жібек жолының келесі бір бағыты Византиядан Дербент арқылы Каспий маңы даласы, Маңғыстау,
арал бойы нан өтіп, оңтүстік Қазақстан жерін байланыстырған екен. Ал енді оқушылар, осыны картадан қарап жіберейік. Батыс елдерінен шыққан керуен, Каспий маңы, Маңғыстау даласы бойынан Арал теңізіне өтеді. Арал теңізінен бойлай келе, оңтүстік Қазақстанға бет алады. Бұл оқушылар Ұлы Жібек жолының екінші бағыты болып саналады. Ұлы Жібек жолының үшінші бағытын орталық Қазақстан аумағынан бастаған екен. Орталық Қазақстан аумағынан шығып, шығыс Қазақстан мен батыс Сібірге жеткен екен. Ал енді оқушылар, бұл бағытты біз картадан қарап жіберейік. Қазақстанның орталық аумағынан шыққан керуен жолы, мына орталық аумағынан шығып, шығыс Қазақстанға қарай бет алады дағы, батыс Сібірге қарай жылжи бастайды. Ал оқушылар, келесі біздің негізгі бағыттарымыздың бірі, ол Арал теңізін жағалай өткен бағыт боп саналады. Арал теңізін жағалай келе, Сырдария жағалауымен, одан Шудан Жетісу арқылы Жоңғар қақпасына өтіп кетеді. Осыны картадан қарап жіберейік. Оқушылар, негізгі бағыттарымыздың бірі жана қайталап айтқандай, Арал теңізінен шығып, оңтүстік Қазақстанға қарай, осыдан Сырдария бойындағы қалалардан өте келе, шығыс жаққа қарай бар Жоңғар қақпасына жылжи береді екен. Ал енді оқушылар, Ұлы Жібек жолының тауарларына көшейік. Оқушылар, сіздер Ұлы Жібек жолының тауарларымен 6-шы сыныпта таныс болғансыздар. Дегенмен есімізге түсіріп өтейік. Ұлы Жібек жолының басты тауарлары жібек матасы, араб арғымақтары, нефрит тастары, тағы да басқа асыл тастар және фарфор болған екен. Тауар сауданың дамыған сайын тауар өндіру көбейе бастайды. Мемлекеттердің арасындағы өтімді тауарлар одан сайын көбейіп, сауда жақсы жандана түседі. Сонымен оқушылар, басты тауар жібек матасы болғандықтан, жібек матасы айырбас валютасына да айналды. Неге? Неліктен жібек матасы сонша өте бағалы болды? Жібек матасы осыдан 6000 жыл бұрын өндірілген екен. Жібек жеңіл, жұмсақ мата. Таза, табиғи болғандықтан залалсыздандыру қасиеті де болған екен. Мысалы, ұсақ жәндіктер жоламаған екен бұл матаға, сусылдап түсіп кете берген екен. Оқушылар, жібек матасының бағалығын, бағалы екендігін біз түрік ақсүйектері тек қана жібек матадан киімдер тігіп кигенін білеміз. Мысалы, тон қаған жасыл жібектен шапан кигені белгілі. Араб географы Аль-Идрисидің мәліметтері бойынша дәулетті қимақтар түрлі түсті жібектен киім тігіп кигендігі туралы айтылады. Ал 18-ші ғасырдағы ғалым, этнограф Иван Георгий далалықтардың жібектен матадан тігілген киімдерді кигендігі туралы жазған екен. Оқушылар, сіздерде мынандай сұрақтар туып отырған шығар. Ұлы Жібек жолындағы сауда кездерінде қиындық болды ма?
керуеншілердің қауіпсіздігі қарастырылды ма деген сұрақтар туындап отырған шығар. Әрине, сауда жолдарында қиындықтар болды. Сонымен қатар оқушылар, қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін арнайы керуеншілер мен діни миссияларға өкілеттік құқықты білдіретін пайзалар табыс етілген екен. Оқушылар, пайза сол кезде монғол билеушілерінің куәлікке беретін ерекше белгілері болып табылды. Пайза металдардан немесе ағаштардан жасалған екен. Ұлы Жібек жолының қазақстандық бағытындағы сауданың дамуы оқушылар ақша жүйесінің қалыптасуына әкелді. Басқа елдердің осы сауда жолдарын бойында арнайы ақша айырбастау орындары да пайда болды. Оқушылар, сабағымызды бекіту үшін тапсырмаларға назар аударайық. Бірінші тапсырмада Ұлы Жібек жолына дейінгі ежелгі сауда жолдарының бірнеше атауларын атаңыз. Жауабы: лазуриттік жол, нефрит жолы, дала жолы, ұйғыр сауда жолы. Ал енді оқушылар, екінші тапсырмаға өтейік. Екінші тапсырмада Ұлы Жібек жолының тармақтарын сәйкестендіріңіз. Жауабы: Сирия, Иран жері, Орта Азиядан шыққан керуен жолы оңтүстік Қазақстан, Талас, Шу алқабы, Ыстықкөл, Шығыс Түркістан арқылы өткен. Византиядан Дербент арқылы Каспи маңы даласы, Маңғыстау, Арал бойынан оңтүстік Қазақстан жерін байланыстырып өткен. Орталық Қазақстан аумағынан Шығыс Қазақстан мен Батыс Сібірге жеткен. Арал теңізін жағалай Сырдария жағалауымен, одан Шу Жетісу арқылы Жоңғар қақпасына жеткен. Оқушылар, сабағымызды қорытындылап жіберейік. Сонымен Ұлы Жібек жолына дейінгі бірнеше ежелгі сауда жолдарын білдік. Ұлы Жібек жолының Қазақстан жерлері аумағын басып өткен төрт үлкен бағытты қалыптастыра білдік. Оқушылар, келесі кездескенше сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен жоспарлы экономика тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабақта жоспарлы экономиканың даму ерекшеліктерін түсінетін боламыз. Жаңа тақырыпқа кіріспес бұрын, нарықтық экономиканың қандай артықшылықтары мен кемшіліктері бар деген сұраққа жауап беріп көрейік. Белгілі бір дәрежеде ойларымызды жинақтасақ, онда өз жауаптарымызды салыстыра отырайық. Нарықтық экономиканың артықшылықтарына келетін болсақ, ең бірінші кезекте бәсекелестік, еркіндік, бейімделгіштікті атап көрсетуімізге болады.
Нарықтық экономиканың сонымен қоса кемшіліктері де бар. Бұған қоршаған ортаның қорғалмауы, жұмыссыздық, әлеуметтік кепілдіктердің берілмеуін атап көрсетуімізге болады. Міне осы мәселелер экономикада жаңа модельдің қалыптасуына ықпал етті. Оны біз сіздермен жоспарлы экономика дейміз. Оның алғашқы белгілері ерте дәуірлерден қалыптасты. Және ол туралы ойларды өзіміздің ежелгі және көне дәуірде өмір сүрген сақ ойшылы Анархасиста ерекшелеп айтып кеткен болады. Алдыңғы нарықтық экономика сабағында біз сіздермен ежелгі Грекияда алғашқы нарықтық белгілердің қалыптаса бастағанын айтқан болатынбыз. Осы жерде сақ ойшылы Анарыс өзінің мемлекеттік экономикалық жүйесін гректердікінен қарағанда жоғары қоятындығын айтып көрсеткен болатын. Оның сөзі бойынша скифтер гректерден жақсырақ тұрады, өйткені оларда барлығы ортақ, адамдар барлығыны қанағат етеді деп көрсеткен болады. Ежелгі Грекияда нарықтық экономиканың дамуымен осы нарықтық экономиканың алғашқы белгілері пайда болуымен байланысты, сонымен қоса оның дамуына да сын пікірлер көптеп айтыла бастады. Олардың қатарында біз Платонды айтып көрсетуімізге болады. Ол өзінің мемлекет деген еңбегінде мінсіз немесе жаңа мемлекеттің негізгі тұжырымдамасын жасап шықты. Оның еңбегі негізінен ежелден қалыптасып қалған қалаларға емес, жаңадан құрыла бастаған қалаларға негізделді. Мына жерде Рафаэль Сантидің Афина мектебі суреті берілген. Суретші өзінің туындысында назар аударатын болсақ, Платонның қолын жоғары, ал Аристотельдікінің өнікінен қарағанда төмен бейнелеген. Құрметті оқушылар, ата-аналарымызбен және ағайындарымызбен ақылдаса келіп, оның неліктен көтерілгендігін және автор оған қандай мән мағына бергендігі туралы ойлана отырайықшы. Платонның мемлекетінде негізінен үш тап өкілдерінен тұрды. Олардың ең жоғарғы бөлігінде ойшылдар, одан кейін жауынгерлер, сарбаздар және ең төменгі бөлігінде фермерлер мен қолөнершілер орналасты. Өзіміз қарастырып отырғандай, ойшылдар мемлекетті басқаруды, оны қалай дұрыс жүзеге асыру жолдарын қарастыратын болса, ал сарбаздар осы мемлекеттің шекарасын кеңейтіп және оның мызғымастығын қамтамасыз етуді қарастырса, ал төменгі тап олардың қатарында қолөнершілер мен шаруалар жоғарғы тап өкілдеріне қызмет етуі қажет болды. Осы қоғамда өмір сүрген құлдар тіпті тап өкілдеріне кіргізілмей, оларды тек еңбек құралдары қатарына жатқызылды деп айтамыз. Міне алғашқы жоспарлық және мемлекеттік меншік туралы идеялар осылайша қалыптаса бастағанын көреміз. Жоспарлы экономиканың және мемлекеттік меншік пен қоғамдық меншіктің жалпы кеңінен таралу идеясын ұлы географиялық ашулар кезінде Томас Мор ұсынды. Ол қойлар адамдарды жеуде және өзінің «Утопия» деген еңбегінде жаңа арал мен мемлекеттің ең тиімді құрылымы туралы қызықты әрі пайдалы алтын кітапша деп өзінің еңбегін жоғары бағалаған болатын. Томас Мордың еңбегі негізінен екі бөліктен тұрды. Оның бірінші бөлігінде негізінен өзі өмір сүріп отырған қоғамды сынауға бағытталды. Ол патшалардың шексіз билігін пайдалануын, дін басыларының асқындық әрекеттерін сынаумен ерекшеленді. Сонымен қоса, ол Англияда орын алып отырған жерді қоршау процесінде өте қатты сынға алды. Мына жерде бүгінгі күнге дейін бізге жеткен осы жерді қоршаудан қалған ескерткіштері берілген. Жерді қоршау
қалайша экономикалық көзқарастардың туындауына әсер етті дегенге келетін болсақ. Англияда ежелден бері жер шаруашылығы дамып келе жатқан еді. Алайда ұлы географиялық ашулардан кейін Ұлыбритания басқа мемлекеттерге сауда жасау арқылы жәнә өнімнің түрін, яғни шұғаны сата бастады. Соның нәтижесінде Ұлыбританияда жүнгі, яғни қой өсіруге деген сұраны солғая түсті. Сондықтан ірі феодалдар бұрынғы жерді пайдаланып келе жатқан шаруалардан алып, енді оларды егіншіліктен қарағанда бақтақшылыққа, бақтауға жұмсады. Нәтижесінде көптеген шаруалар жерсіз қалды. Ал бұрынғы феодалдар жалдамалы жұмысшылардың еңбегін қолдана бастады. Ал Томас Мор өзінің ең бірінші кезектен утопия, яғни аралда жеке меншік алынып тасталып, барлық қанау түрі жойылады дейді. Яғни бүткім заттарды пайдалану қоғамдық негізде жүзеге асырылатындығын айтқан болады. Және ондағы әрбір азамат тең дәрежеде және міндетті түрде еңбек етуі қарастырылды. Келесіден саудаға мемлекеттік монополия орнатылып, тек басқа елдермен сауда қатынастары кезінде ғана орнатылатыны айтылды. Ал енді жәнәгі біздің қарастырып отырған Ұлыбританияда өнеркәсіптің дамуы және сауда қарым-қатынастарының күштілігін Томас Мордың өзі де сезінген сияқты. Өйткені ол өзінің мемлекетін адам аяғы баспайтын жәнәгі аралда ашудың өзінде де үлкен бір астары жатқан сияқты. Ал ол өзінің еңбегінде ең бірінші ерекшелігі онда ешқандай да технологиялық жаңалықтарды қолдану емес, тек қана қол еңбегін қолдануымен ерекшеленіп қалған болатын. Жұмысшылар табының саны өскен сайын, олардың Еуропадағы ықпалы да күшейе түсті. Соның нәтижесінде жұмысшылардың көп бөлігі өзінің құқықтарын қорғауға ұмтылды. Оның күш қуатын Еуропадағы өмір сүрген алдыңғы қатарлы зиялылар мен ғалымдар ескеріп, жаңа бір теориялар жасауға ұмтылды. Біздің қарастырып отырған Фридрих Енгельс пен Карл Маркс жұмысшылар қозғалысының күшеюіне байланысты Еуропада коммунизм елесі кезіп жүр деп айтқан болады. Сонымен қоса жұмысшылар табы ешкімнен де қорықпайтындығын және Еуропадағы ең ықпалды саяси күштердің өзі патша, дін басылары, өнеркәсіп иелері, тәртіп сақшылар барлығы де осы жұмысшыларға қарсы күресті бірікті деп мәлімдеді. Бірақ жұмысшылар ешқашан еш нәрседен қорықпайтындығын және жеңіске жететіндігін бүкіл әлемге елік ететіні туралы мәлімдеп, барлық елдердің жұмысшылары бірігіндер деген ұран тастады. Карл Маркс пен Фридрих Энгельстің жоспарлы экономиканы дамыту, яғни социализм туралы алғашқы идеяларының негізгі түп қазығы коммунистік партияның манифестінде жарияланды. Марксистік теорияда коммунизм қоғам дамуының заңды кезеңі деп көрсетілді. Карл Маркс өзінің еңбектерінде қоғамның дамуы барысында өнеркәсіп төңкерісі негізінде бүткім Еуропа алғашқы қоғамды құрылысқа қайтып орылатыны жөнінде мәлімдеді. Бірақ бұл жерде көне дәуірдегі әлеуметтік теңдіктен өнеркәсіп кезінде орнайтын теңдіктің өзіндік айырмашылығын атап көрсетті. Оның ең басты ерекшелігі бұл оның технологиялық дамуында деп қарастырды. Міне көне дәуірден өнеркәсіп төңкерісіне дейінгі ойшылдардың
ұсынған теориялары 20-шы ғасырдың басында социалистік типтегі мемлекеттердің дүниеге келуіне әсер етті дейміз. Құрметті оқушылар, енді біз сіздермен өткен білімімізді бір қорытындылап алу үшін ойшылдардың мінсіз қоғам туралы идеяларын сәйкестендіріп көрейік. Ойларымызды сабақтасақ, онда дұрыс жауаптарына назар аударайық. Жауаптарымызды тексеріп болсақ, құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Және сабақты қорытындылайтын болсақ, адамзаттың даму тарихында кейбір ойш, көптегі біраз бір қатар ойшылдар мінсіз әділетті қоғам құру жайында өзінің еңбектерін ұсынды. Және осы бағытта әр түрлі ойларды ұсынды. Біріншісі ол Платонның мемлекет еңбегінде, екіншісі Томас Мордың утопия еңбегінде және Карл Маркс пен Фридрих Энгельстің жұмысшы табын үстемдігін орнату туралы идеяларын коммунистік партияның манифестінде ұсынды деп айтамыз. Яғни ерте дәуірден 19-шы ғасырдың ортасына дейінгі кезеңде мемлекеттік меншік пен қоғамдық меншік туралы идеялардың теориясы қалып асты. Және оның барысында қорытындылай келетін болсақ, жоспарлы экономика мемлекеттік меншік қалыптасқан экономикалық жүйе. Онда тауарлар мен қызметтердің бағасы орталықтан берген нұсқау негізінде бекітіледі деген жаңағы ұғымның қалыптасуына алып келді. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңыздар.